Ақмола облысының Біржан сау және Жақсы аудандарында көп балалы отбасыларға пәтер берілді. Қоныс тойын тойлағандардың қатарында әлеуметтік аз қамтылғандар да, жылдар бойы баспана кезегінде тұрғандар да бар. Мәселен, Біржан сау ауданының орталығы Степняк қаласында 90-шы жылдардан бері қаңырап тұрған екі үй бастан аяқ жөнделді. Елді мекенде қазір тағы көп қабатты үй салынып жатыр. Оның құрылысы келесі жылы аяқталмақ. Ал Жақсы ауданында нұрлы жер бағдарламасы аясында 27 пәтерлі жаңа үй пайдалануға берілді. Баспаналар кезекте тұрғандарға, оның ішінде көп балалы жанұяларға, балалар үйінің түлектеріне, мүмкіндігі шектеулі жандарға бұйырды. Сондай Кировский ауылындағы серіктестік жұмысшыларына 2 пәтерлі 11 үйдің кілті берілді. Көкшетау постоянный езда, нет своей квартиры. Біз Көкшетау жанындағы ауылдан көшіп келдік. Мұнда қазір механизатор болып қызмет етемін. Бұрын Көкшетауда жұмыс істеп, пәтер жалдап тұрған едік. Өзіміздің баспанамыз болмағасын көп қиындықтар болды. Бүгінде міне кең сарайдай жеке баспана беріліп отыр. Басшылыққа айтар алғысым шексіз.